HR процесс жүйесі өз шарапатын беруде. Елімізде заманауи ақпараттық технологияларды қолдана отырып, жұмыс басты болуға талпынғандар діттеген мақсатына жетуде. Жаңа жүйе жайында педагог мамандардың пікірін тілшіміз тыңдап қайтқан болатын. Бейне сюжеттен бірге көрейік. Абылайхан Тәжібаевтың мамандығы химик. Жұмысқа орналасқысы келіп жүрген жас маман әлеуметтік желі арқылы HR процесс жүйесі туралы ақпаратты көрген. Тез арада онлайн құжаттарын тапсырып, конкурстан жеңіп шыққан. Қазіргі таңда номер 15-ші мектеп лицейде химия пәнінің мұғалімі. Осы мектепке жақында орналастым. Жаңалықтардан естім, жаңа конкурстық бағдарлама комиссия құрылып жатқанын, осы HR процесс арқылы. Сөйтіп сол жаққа заявка қалдырдым. Сөйтіп мені шақырды, мұғалімдер сұрақ қойды химия пәні бойынша, химик мұғалімдер, және психолог сұрақ қойды, жаңартылған бағдарлама бойынша сұрақ қойды. Сөйтіп барлық балдарды ескере отыра мені қабылдады. Бүгінде жоба бойынша 15-ші мектеп лицейге екі жас маман жұмысқа кірген. Олар қазіргі таңда оқушыларға өз мамандықтары бойынша сабақ беруде. Бұл бағдарлама жұмыссыздықты алдын алудың және сыбайлас жемқорлықты жоюдың таптырмас мүмкіндігі дейді директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары. Биылғы оқу жылынан бастап HR процесс бағдарламасы жұмысын бастады. Біздің мектепке екі мұғалім келді әзірге. Химия пәні мұғалімі және тарих пәні мұғалімі. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы бағдарламаға өте септігін жақсы тигізіп жатыр деп ойлаймын, себебі бұл бағдарламада өте барлығы әділ, барлығы ашық, барлығы бүкіл мұғалімдердің алдында көзінше қабылданып, жұмысқа мұғалімдер қабылданып жатыр. Еске сала кетейік, HR процесс жүйесі білім беру саласындағы бос орындарға жоғары білімді мамандарды жұмысқа орналастыру үшін арналған. Басты мақсат заманауи ақпараттық технологияларды қолдана отырып, педагогикалық құрамды іріктеу процесінің тиімділігін арттыру. Шымкент қаласынан Наскен Скандар, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.